Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы әкелінсін. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні. Қайырлы кеш. Жүрегі елім деп соққан, отанның қауіпсіздігі мен тыныштығын қорғаған қайсар да қаһарман жандар. Көк түркілердің билігі тұсында ұлы білте қағанға әуелі әкелері қаған болған. Одан соң інілері, содан кейін балалары қаған болған деп жазылған аманат өзекті күйдірер жауапкершілік. Туған жерге деген сүйіспеншілікті арттырады. Ұрпақтың үнін, намысын, бақытын қорғайтын отанымыздың айбынды қырандары. Қазақ елінде айрықша күн. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің 30 жылдық мерейтойы. Мерекелеріңізбен ел айбындары. Тәуелсіз елдің батырлық пен патриоттық сезімінің насихатталуы жас ұрпақтың патриотшыл жүрегі отаным деп соғатын ел жанашырларының рухы биік, намысы жоғары қорғандардың қолында. Тату елдің тыныштығы қымбат, ел қауіпсіздігі алғашқы орында. Ежелдің ер тілегі ел тілегі, адал ол ер боп туса ел тілегі. Еліме бақыт сыйлаған ел айбындарын құттықтау және марапаттау үшін сөз Ақтөбе облысының әкімі Оңдасын Сейілұлы Оразалинге беріледі. Қадірлі офицерлер мен жауынгерлер, құрметті ақтөбеліктер,
Elimizin korganı aybındı yer azamattar desek, özlerinizde bugünkü Otan Koruğuşlar Künümmen kuttuktau men üçün ülken abroy, mertebe. Otan otbasından basталады дейтін болсақ, сіздердің қызметтеріңіз сол өздеріңіздің жанұя мүшелері мен тума туыс жақындарыңыздың бейбіт өмірін қорғаумен маңызды. Сіздердің туған ауылдарыңыздың, қалаларыңыздың бір көшеде бірге өскен Qatar qurbularınızın tınıştığın qorğaumen maŋızdı. Jigitte de jigit bar, azamatı bir bölek, jılqıda da jılqı bar, qazanatı bir bölek degendey, sizlerge nağız azamat retinde jügütelgen minnettin salmağı Әрине жеңіл емес. Жауапкершілігі де мол. Дегенмен абыройлы қызмет. Өйткені жоғарыда айтып өткенімдей, сіздер отан қорғау жолында ең әуелі өздеріңіздің ең жақындарыңызды қорғайсыздар. Отан қорғаушылар күні Батыр бабалардың даңқты жол мен отанға адал қызмет ету дәстүрін тоғыстыратын мейрам. Бұл күн бейбіт елдің тыныштығын әуеде, құрлықта, теңізде қорғап, өз тағдырын ел тағдырымен байланыстырып жүрген әрбір әскери қызметші үшін Ерекше күн. Биыл Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне 30 жыл толып отыр. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қарулы күштері қатарында қызмет ету әрбір қазақстандықтың құрметті міндетіне айналды. Оған қоса Отан қорғаушылар күніне ресми түрде мемлекеттік мереке мәртебесінің берілуі Қазақстандық патриотизмге тәрбиелеуде жоғары маңызға ие. Мемлекет басшымыз, жоғары қолбасшымыз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өз сөзінде армия мемлекеттің берік қорғаны, бүгінгі әскер байрақты батыр бабалардың ұрпағы. Осыны ешқашан ұмытпаған жөн деп атап өтті. Тарихи Сабақтастықты санамызда жаңғыртудың ерекше маңызы зор. Біз ежелден ең бірінші болып жабайы атты қолға үйретіп, оны ерттеп мініп, сол замандағы озық әскери құрылымды жасақтаған халықтың ұрпағымыз. Мен тек бір ғана мысалды айтайын. Дүние жүзінде алғашқы рет үзеңгіні пайдаланып, аттың құлағында ойнап, үстінде шіреніп тұрып, садақ тартып, жауының зәресін ұшырағанын көрген еуропалықтар, мұны жартылай адам, жартылай ат, яғни адам денелі ат деп, кентабыр деп, біздің бабаларымызды аңызды ойлап тапқан. Енді көз жүгіртсек сол тарихымызға, шолу салсақ, шолу өтсек, мына біз тонау Еділ баба басқарған Европаға дейін ғұндардың барған ұрпақтарымыз сол заманда ұлды ұрынға, қызды қырымға берген деп тарихи бір сөздер қалған.
Sol köşte jalgastırıp dünyözüne tengdesi jok kıyır şıkstağı Sarı Tengizden bastap Evropa'nın kağı ortasındağı Kara Tengizge deyin kurgan Türkü kağanatının batırların ırpaqtarımız. Olardın mıktılığı sonşımı bolgan sırttağı da İştegi jauları ana kayıkı kılışının ızgarını sezip, Aknayza'nın ışın görüp, 200 yılı mağına jolamağın dünyasındaki tonu Kıtay men Evropa'nı baylanıstırgan, memleket kurgan batırlarının ırpaqtarımız. Sol memlekettin üstümen jürgen Ulı Jibek Жолдың жаңа айтқандағыдай қиыр шығыс пен Еуропаны байланыстырып даланы малға қаланы жанға толтырып бейбіт орнатқан мемлекеттің жалғасымыз. Ол мемлекетке ешкім маңына жоламай Babalarımız kazırgı tilmen aytkanda koydun üstüne bozdurgay jumartkalgan zamanda dövürde ornutkan batırlarının ırpağımız. Odan geyinge sol joruklardan jalgasın tabuı ına künü köşege Şıngısxan bastagan ırpaqtarı tağı da bir Ülken dünyasında kaytalanmaz memleketi kurgan Alsonun içindeki Gauhar tası Önce Marjanı ötken yılda 750 yılın toylayan Altın Ordanın ırpağımız. Onun berinde de benim aytuğum yani bizden kanımızda ulttık kodumuzda jaungerlik ruh Her daim basın bolgan. Sonduktan askeri kısmetlerden boyundağı patriottik sezimderin nığaytıp, Öser ırpak, Gıbrat alarlıktay, Ülgü tutarlıktay, Yer jürek, namışşıl, Adal, Kaysar münezde sarbazlar terbilu, Bizdin kasetti parzımız. Tövelsizlik jıldar içinde, Елиміздің әр саласында игілікті істер мен ауқымды жұмыстар жасалды. Өстік, өндік, өркендедік. Ауыз толтырып айтар жетістігіміз көрер көзге жеткілікті. Сол жетістіктеріміз кейбір сыртқы күштердің қызғанышын туғызуда. Тіпті біреулер жерімізді бізге сыйға тарттық дейді. Мен жаңағы келтірген мысалдарды бекерден бекер айтып атқан жоқпыз. Біз сол батырлардың ұрпақтарымыз осы жерден жаратылған, осы топырақтан жаратылған халықпыз. Оны бізге ешкім сыйға берген жоқ. Жаратушының бізге берген сыйы. Оны біз жасырмай айтуымыз керек. Сондықтан барымызды бағалап, оны сақтап қорғай білу біздің азаматтығымызға сын. Біз өркендеу жолының басында ғанамыз. Алда әлде алар асуларымыз, шығар шыңдарымыз аз емес. Сол жолдан таймай ұдайы даму үшін бізге әр бір сәт қымбат. Сол қымбатымыздың ең ұлығы біздің тәуелсіздігіміз. Сол тәуелсіздігімізді көздің қарашығындай сақтап қорғай білу, оны келесі ұрпаққа дамыған ел ретінде аманаттап тапсыру әрқайсымыздың азаматтық парызымыз. Қымбатты
жерлестер. Қазіргі кезде әлемнің өзге елдерінде түрлі құбылыстар мен өзара алауыздық орын алып жатқан уақытта еліміздің қорғаныс қабілеті мен әскери доктринасын күшейту өте маңызды болып тұр. Мемлекет басшысы өзінің жолдауында отаншылдық рухы жоғары ел көздеген мақсатында қалайда жетеді. Біздің мұратымыз жаңа Қазақстан құру, елдің тыныштығын бұзып, қауіпсіздігіне нұқсан келтіретін әрекетке ешқашан жол бермеуге тиіспіз деп атап өткен болатын. Осы орайда ақтөбеліктер бүгінгі күні отанымыздың қорғаныстық қабілетін нығайтуда, Қазақстан халқының игілігі мен бейбітшілігін қорғауға лайықты үлесін қосуда. Бүгінгі мереке арқылы біздің әскери азаматтар жастарды отан сүйгіштікке, отан қорғауға тәрбиелеуге елеулі үлесін қосады деп сенемін. Құрметті ер азаматтар, бейбіт өміріміздің сақшылары, сіздерге шын жүректен бақыт пен татулық, әрбір отбасына ізгіліктер мен игіліктер тілеймін. Ата-аналарыңыздың, ел халқымыздың үмітін ақтап, мақтан тұтар азамат болуларыңызға тілектеспін. Сіздерді отан қорғаушылар күнімен құттықтай отырып, дендеріңізге саулық, қажымас қайрат, мықты ерік жігер, таусылмас бақыт тілеймін. Айбынымыз әрдайым асқақ, байрағымыз қашанда биік болсын ағайын. Ер елінің қорғаны аталы сөзіне лайықты азаматтарды ержүрек қызметтеріне сай марапаттауды бастаймыз. Облыс әкімінің алғыс хатымен Ізбасов Асқар Ғадылшаұлы марапатталады. Әуе қорғаныс күштері әскери институты бастығының орынбасары полковник. Арқатпаев Әділет Әлімжанұлы, Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінің облыстық департаменті бастығының бірінші орынбасары, полковник. Гусманов Фархат Маратұлы, әскери тергеу басқармасының қызметкері, подполковник. Ақмолина Гүлмира Серхан қызы, облысы қорғаныс істер жөніндегі департаментінің әскери қызметшісі, майор. Алманиязов Берік Хасимұлы, 3238 әскери бөлімінің әскери қызметшісі, капитан. Жүлкенов Бейімбет Жасланұлы, 6655 әскери бөлімінің жедел мақсаттағы 1-ші батальонының жедел мақсаттағы 1-ші ротасының командирі, капитан. Бейсенғалиев Жұмабек Елшімұлы, Ойыл ауданы полиция бөлімінің учаскелік полиция инспекторы, полиция капитаны. Абаев Рустам Нұрмашұлы, Ақтөбе қаласы полиция басқармасы патрульдік полиция батальонының қызмет инспекторы, полиция лейтенанты.
Көшекбаев Ерлан Аманбаевич, әскери полиция қызметкері, 3-ші сыныпта сержант. Кетебаев Аслан Өмірбекұлы, 66-55 әскери бөлімінің материалдық техникалық қамтамасыз ету ротасының тылдық взводы бөлімшесінің командирі, сержант. Аким Ниязов Ертай Қайдауылұлы, 66-55 әскери бөлімінің әскери қызметшісі, сержант. Арипов Бақтияр Ермұхамбетұлы, 66-55 әскери бөлімінің әскери қызметшісі, сержант. Облысқа сіңірген еңбегі үшін төсбелгісімен Тұрдалин Мирас Құдайбергенұлы марапатталады. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының 66-55 әскери бөлімінің командирі, полковник. Қосанов Дәурен Жұматайұлы, Кеңес одағының екі мәрте батыры, Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институтының бастығы, авиация генерал-майоры. Қарулы күштеріміздің таңты арта берсін. Марапатталушылардың атынан құттықтау сөз. Екі мәрте Кеңес одағының батыры Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институтының бастығы, авиация генерал-майоры Дәурен Жұматайұлы Қосановқа беріледі. Кешір, құрметті ардагерлер, ханымдар мен мырзалар, бүгін міне 30 жыл бұрын ел президентінің жарығымен Қазақстан Республикасының қарулы күштері құрылды. Міне осы таңда Қазақстан Республикасының қарулы күштері Орта Азияда ең мықты әскері деп саналады. Оның бәрі осы жерде отырған офицерлер мен сержант курсанттардың жетістіктері. Сіздерді баршаңызды отан қорғаушы күнімен құттықтаймын. Сіздерге тілейтін зор денсаулық, ашық аспан, әрқашанда Қазақстан мемлекетінің туы көк аспанда желбірей берсін. Рахмет. Қазақстан Республикасының туы әкетілсін. Thank you.
Балдай дәмін арманның татып елім, егемен деп аталды атың елім, аталардың жан беріп жет алмаған орындалды арманы батыл елдің. Сөзімен әні Әлихан Бөкейхан, Мыржақып Дулат, Ахмет Байтырсын, Алаш әнұраны. Yağım akım, bakın şoluna kalsın.
Yeah.
ata babalarımız osı dalanın ruhun, namısın, kıl kıyrıktın tas tuyağına, jüreğinin jigerine gana senip, ırpağına amanatta gana, olardın mängi jüreğinde saxtaula. Bol olardın bekzattılığı. Söz, Aktübe oblısının prokuroru, 3-ші сыныпты мемлекеттік әдет кеңесшісі Марат Жолмағамбетұлы Хайыпжановқа беріледі. Құрметті қарулы күштері офицерлері мен жауынгерлері, ардақты ардагерлер, құрметті жерлестер, бүгінгі салтанатты мерекенің құрметті қонақтары, мен сіздерді Үйлестіру кеңесінің және Ақтөбе облысы құқық қорғау және арнайы органдарының барлық қызметкерлерінің атынан бүгінгі мерекемен отан қорғаушылар күні және тәуелсіз Қазақстанның қарулы күштерінің 30 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Отан қорғаушылар күні біздің еліміздің әрбір азаматы үшін аса маңызды мереке. Себебі тарих беттері дәлелін және облысымыздың әкімі Ондасын Сейілұлы өзім сөзінде өте толық айтып кетті. Біздің халқымыз бен ұлы батырларымыз қажеттілік туындаған жағдайда әрқашан Отан үшін отқа ұшты. Ұлы соғыс кезінде туған жерін, отанын сүйетін барлық халық, көп ұлтты Қазақстанымыздың әйелдері мен ерлері 4 жыл астам уақыт оқ пен оттың астында жүріп, жеңіс үшін қолдан келетіндігін барын жасады. Отан үшін қажеттілік болған кезде ойланбастан өз өмірлерін қиды. Отан қорғаушылардың соғыс және бейбіт уақытында көрсеткен ерлігін ешқашан ұмытпаймыз. Отанымызды, үйімізді және отбасымызды қорғау әрбір азаматтың құрметті міндеті. Бүгінгі күн азаматтық борыш пен жоғары мақсатты еске салады. Сондықтан бұл мерекені тек погон таққан азаматтар ғана емес, бүкіл халқымыз атап өтеді деп ойлаймын. Уважаемые воины, гости сегодняшнего мероприятия, земляки, сердечно поздравляю вас с 30-летием Вооруженных сил Республики Казахстан. Наш святой долг – сохранить мир и согласие в нашем обществе. Я не сомневаюсь, что каждый житель нашей многонациональной области любит Казахстан, помнит ратный подвиг наших предков и свято чтит свой долг защитника Отечества. Я бы хотел прочесть строки, которые в душе, наверное, у каждого из нас. Люблю тебя, мой Казахстан, за горы, что в снегах веками, за степи в маках и тюльпанах, за реки и поля с хлебами, края буранные с ветрами. Люблю тебя за красоту и просто так тебя люблю, за то, что здесь родился и живу, за доброту твою и теплоту, за добрые сердца людей, твоих детей, за небо мирное с орлом, за солнце желтое на нем. Я сын твой, Казахстан, ты родина моя, свободным будь всегда и знай,
что у тебя есть я, защитник моего Отечества. Құрметті жерлестер, бүгінгі ерекше күні сіздерге шын жүректен бақыт пен татулық, әрбір отбасына ізгіліктер мен игіліктер тілеймін. Ер жүрек және жігерлі адамдардың бұл мерекесі әрдайым қуанышпен бейбіт күн әкеле берсін. Келешек еліміздің дархан даласы кең, аспаны ашық болсын. Қазақ елі жасасын. Oh,
Kara göz, istigin der bilgin bar, kürmigin der
ayım, öz obanın özüne ay. Ay gülden bırak, kürbiniz ay. Тәуекелшіл ер жігіт адаспай жүріп жолда бар қараңғы түнек тұманнан ат болар тай құлыннан ақыл шығар ұланнан жақсының сөзі кем емес албанда шекер бол судан ие адамның сөзі бір адамда тәтті зәр судан алысқа шапса арымас арабтан туған боз будан ай айдында гүлдер сол жағдай қонған аз кетер ер жігіттен малтайса қатар жүрген құрып мирайсып жүрген аз кетер атадан алтау тусаң да сенің аузың бірге болмаса дұшпанға қолдан ар кетер сөйлеген сөзді ерінбей бойымды балап келмей айт дегенде жігіт бай балам дөрімде шылығып сөйлейін ақ теңгенің мөрінде шабыстырып сөйлейін тұтқырда сары желімдей сұлу қылып сөйлейін ай қошығаны біліп ап жаңа түскен келіндей өлең айтып ән салу бұда көңіл көтермек сұз айтылса құмарлай қылжыңдаған көп жаратпай дейді құрандай жігіттік басан қалғанша дәпсіні жүрдік дей алмай қартаймай тұр өлмейтін бар деп пайда есіз кетер еді әркімде асықтанып қостанып өз басын оу жыларға ай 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 ажал қайрат таба алмай қайта айналып келді деп бұрынғылар айтады заманның шарық түрінен асан қайғы әуле көзді көрмей байқады дәулетің көп деп мақтанба алпыс күн тасқан дария алдыңде қайтады бұл дүнияның жарығы туып та батқан күн мен ай күні батса түн болар түні батса күн болар әй екі жақ сөз өскен сайраған қызыл тіл болар ер жігіттің ажары белінен өнген ұлы болар ай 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 Ақ сөзден жүрегімнен көрінесің
kurbanız kuşlarını. Tarihin yeni yılının kornesi. Askeriye kurbanız kuşlarını. Tarihin yeni yılının kornesi. Жарасар сұңқар баласы
Vatanımın tönün süyüm, könün süyüm. Ağın düzen asqar tawın gölün süyüm. Vatanımın kasiyetti tilin süyüm, dinin süyüm. Kudretti ənin süyüm, küyün süyüm. Otanımдай жер бетінде дала бар ма, орман бар ма? Отанымдай жер бетінде арман бар ма? Мен отанымды мәңгілікке сүйіп өтем, сүйіп өтем. Мен отанымды мәңгілікке сүйіп өтем, сүйіп өтем. Бар жәндігін сүйемін мен қыбырлаған, бәрі маған отаным деп сыбырлаған. Елім менің сыңғырлаған, боз торғайы шырылдаған, жаным менің кеудемді алып ән жырлаған. Отанымдай жер бетінде дала бар ма, орман бар ма? Отанымдай жер бетінде арман бар ма? Мен отанымды мәңгілікке сүйіп өтем, сүйіп өтем. Мен отанымды мәңгілікке сүйіп өтем, сүйіп өтем. Сүйіп өтем, сүйіп өтем. Мен отанымды мәңгілікке сүйіп өтем, сүйіп өтем. Мен отанымды мәңгілікке сүйіп өтем, сүйіп өтем.
тоқтамай, туралмас теңізге шалқамай, қазағым халқымай, шежіре тарихың әр күнай, қазағым халқымай, келешегі күнің жарқынай.
Ақтөбе облысының әкімі Оңдасын Сейілұлы Оразалин атынан ықылас күлі. Тұрақтылық пен тыныштық, арыс пен ынтымақ салтанат құрған қазақ елі жасасын. Еліме бақыт сыйлаған, арым жанымның садағасы деп, отан үшін жанын пида етер, жасасын ел қорғандары. Кезескенше, күн нұрлы болсын ағайын.